Университет студенттері үшін білімдерін тәжірибе жүзінде шыңдауға тағы бір мүмкіндік туды. Бүгін Агролаб серіктестігі мен Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің агротехнологиялық факультетінің арасында кафедра бөлімшесі ашылды. Мұнда қос тараптың өкілдері топырақтың құрамын талдап, сапасын анықтайды. Естеріңізге сала кетейік, агрохимиялық зертхана өңірімізде өткен күзде ашылған болатын. Бұл ел бойынша толық автоматтандырылған алғашқы зерттеу нысаны болып саналады. Қазір жергілікті агрохимиялық зертханада 15 адам қызмет етіп жатыр. Білікті мамандар солтүстік өңірдің егістік алқаптарындағы топыраққа талдау жасап, сапасын анықтайды. Топырақты зерттей келе, оның құрамында маңызды элементтердің жоқтығы анықталса, аграрийлерге ол жерге тыңайтқыш себу қажеттігі туралы айтылады. Порядка 200 тысяч гектаров мы отобрали. Біз 200 000 гектар алқаптан топырақ сынамаларын алдық. Бұл Есіл, Ғабит Мүсірепов, Тайынша және Мағжан Жұмабаев ауданының жерлері. Қазір алынған үлгілердің құрамын зерттеу бойынша жұмыс жүргізіп жатырмыз. Сондай ақ мұнда Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің 4 түлегі еңбек етеді. Айгерім Хасенова 2016 жылы университетті агрономия мамандығы бойынша тәмамдаған екен. Кейін тағы 2 жыл магистратурада білімін шыңдаған. Агрохимияның қыр-сырын толық меңгерген нәзік жанды жақында осы зерттеу нысанына жұмысқа орналасыпты. Мои функциональные обязанности входят отбор образцов проб. Мен сынама үлгілерін алып, оларды сүзгіден өткіземін. Кейін сараптамаға жіберіледі. Өзім осында бір ай бұрын орналастым. Жақсы жер, барлығы жоғары технологиямен жабдықталған. Бүгін жергілікті білім ордасының студенттері де серіктестіктің жұмысымен танысуға келген екен. Болашақ мамандар агротехнологиялық факультетте оқып жүр. Жұмыстың бар көбінесе техника жасайды. Оған адам күшінің, адам қолының күшінің қажет жоқ. Енді өте керемет. Біз енді бірінші рет танысып отырмыз. Енді болашақта тағы да практика бойынша да, оқу барысы бойынша да, дәріс оқу кезінде практикада осыға келуге келеміз деген ойдамыз. Енді студенттер бұдан былай заманауи зерттеу нысанына жиі келетін болады. Олар осындағы білікті мамандармен бірге тәжірибе жүзінде білімдерін одан бетер шыңдап, біліктіліктерін арттыруға мүмкіндік алып отыр. Өйткені бүгін Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің агротехнологиялық факультеті мен Агролаб серіктестігінің арасында кафедра бөлімшесі ашылып, әріптестік жайындағы меморандумға қол қойылды. Бердімұрат Баймұқан, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.